ұлт рухының көрінісі. Ұлттық бірегейлік халықтың ғасырлар бойы қалыптасқан рухани құндылықтарының, салт дәстүрі мен мәдени мұрасының, дүние танымы мен өмір салтының айқын көрінісі. Ол өткен мен болашақты жалғайтын алтын көпір, елдің тұтастығы мен ұрпақ сабақтастығының кепілі. Әр халықтың өзіне тән ерекшелігі, болмыс бітімі мен рухани негізі бар. Қазақ халқы үшін ұлттық бірегейлік кең байтақ даласындай дархан мінезінен, қанына сіңген қонақжайлығынан, ар-намысты биік қойған өр рухынан көрініс табады. Бабадан жеткен батырлық дәстүр, ел мен жерді қорғаған қайсарлық, сөз құдіретін бағалаған шешендік өнер, мұның барлығы қазақтың ұлттық болмысының ажырамас бөлшегі. Тіл ұлттық бірегейліктің ең басты тірегі. Тіл арқылы ұлттың ойлау жүйесі, мәдениеті мен тарихы сақталады. Қазақ тілі ұлы даланың үні, ата-бабадан қалған аманат. Оны қастерлеу болашаққа жасалған игі қадам. Дін ұлтымыздың ұлы руханияты. Сонау қарлық қағанатынан бастап ата-бабамыз дәстүрлі сенімін ұлттың бірлігі мен тұтастығын сақтауға негіз қыла білді. Дінді жікке бөлу мен талас тартысқа емес, ауыз бірлік пен ынтымақ жолында пайдаланды. Отбасы мен бала тәрбиесі, туыстар арасындағы байланыс пен қоғамдық тұрақтылықты нығайтуда ислам дінін бабалар дәстүріне сыңар етті. Қазақтың асыл сенімі мен алтын дәстүрлері ұлттық бірегейлігіміздің қалыптасуына тұғыр болды. Сондай-ақ ұлттық бірегейлік қазақтың өнері мен музыкасында, киім үлгілері мен тұрмыс салтында көрініс табады. Киіз үй көшпелі мәдениеттің символы, домбыра халықтың жаны, ал ұлттық киімдеріміз қазақ халқының эстетикалық талғамының биік үлгісі. Бүгінгі жаһандану дәуірінде ұлттық бірегейлікті сақтау маңызды міндет. Қазіргі заманауи өзгерістерге бейімделе отырып, ата-баба мұрасын ұмытпау әрбір азаматтың парызы. Ұлттық негізін берік ұстанған халық қана жаһандық кеңістікте өзіндік орнын жоғалтпайды. Ұлттық бірегейлік ұлттың жаны мен рухы. Оны сақтау өткенге құрмет, келешекке сенім.